Бірінші қазаннан бері облыста жедел респираторлық вирустың инфекциясының 65 мыңнан астам жағдай тіркелді. Бұл көрсеткіш былтырғымен салыстырғанда 2 есеге артық. Жұқпалы аурумен сырқаттанғандардың негізгі үлесін 14 жасқа дейінгі балалар құрайды. Өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте маусымдық аурудың қаупі сақтану жолдары айтылды. Жедел респираторлы вирусты инфекция маусымдық сырқат, алайда бұл маусымда осынау ауру бойынша дерттілік 2 есеге жоғарылап отыр. Облыстық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаменті мамандары жырви және тұмау бойынша эпидемиологиялық жағдай сырқаттанушылықтың маусымдық өсуімен сипатталады деді. Мәселен, былтырғы 1 қазаннан 17 қаңтарға дейін Қарағанды облысында жедел респираторлы вирусты инфекцияның 56264 жағдайы тіркеліпті. Өткен жылдың сәйкес кезеңмен салыстырғанда жырвидің 2 есе өсуі байқалады. Жырвимен ауырғандардың негізгі үлесін 62%-да 14 жасқа дейінгі балалар құрады. Бұл 37745 жағдай. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы болжағандай, осы жолғы эпидемиологиялық маусымда атымауы вирусының H3N2 штампының басым тіркелуі байқалуда. Облыстағы зертханалық зерттеулердің нәтижелері бойынша эпидемиологиялық маусым басталғаннан бері тымау вирустары бар 67 оң үлгі анықталған. Оның ішінде 14 жасқа дейінгі балалар арасында тымаудың 31 жағдайы, ал ересектер арасында 36 жағдай тіркеліпті. Тымаудың алғашқы жағдайлары өткен жылдың қараша айының соңында тіркелген. Тымау жағдайлары Қарқаралы Приозер қаласын қоспағанда облыстың барлық аймақтарында тіркелді. Эпидемиологиялық маусымда оқушылар арасында жырвимен сырқаттанушылық 16,3%-ді құрады. Оның ішінде 17 оқушы тымаумен ауырды. Санэпидбақылау департаменті жырви мен тымау сырқаттылығының алдын алу мақсатында апта сайын аурушандыққа мониторинг жүргізіп отырады. Қазіргі уақытта жырви сырқаттылығының көрсеткіші артуына орай тәрбие және білім беру мекемелері басшылары жедел респираторлы вирусты инфекция белгісі бар балалардың ұжымда болуына жол бермеуі тиіс дейді. Яки топтық оқшаулауды сақтап, науқас балаларды уақытылы оқшаулау үшін күнделікті таңертеңгі бақылау жұмысын сапалы ұйымдастыру қажеттігін ескертті. Облысымыз бойынша тымаусыз вирустың үлес салмағы зерттелген сынамалардың 32% құрапты. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5 арна.